мына кейде айтып жатамыз, ата текті айтып мақтанып жатамыз. Дініміз бойынша ата тегін білу керек адам. Қай елден, қай рудан екендігін. Бұл жақсы нәрсе. Бірақ оны өзгелерден артық санау деген нәрсеге келмейді маған. Дінімізде ұлтшылдық пен рушылдық пен мақтануға тыйым салынған. Бұның себебі неде? Сізді Алла Тағала ұлы жүзден қылып жаратқан болса, сіз не істедіңіз оған? Ұлы жүз болу үшін бір нәрсе істедіңіз бе? Ештеңе істеген жоқсыз. Орта жүз болсаңыз, орта жүз, Алла Тағала сізді солай жаратты ғой. Сіздің еңбегіңіз жоқ деген сөз ол жерде ешқандай. Алла қалағаннан жаратады, қалаған отбасын. Ешкім өзінің қай елден, қай ұрпақтан, қай ата-анадан туылатынын таңдай алмайды. Демек, сіз өзіңіздің еркіңіз болмаған нәрсемен мақтанып жүрсіз деген сөз. Ондай нәрсеге Алла Тағала тыйым салған. Бұл не екен? Тек қана бұл нәрсені білу, қыз алысып берісуде, ата текті қорғауда, шежіре деген нәрсе зинадан туылмаған, менің ата тегім мына жақтан деп тегін көрсету үшін нақты белгілі нәрселер. Міне сол үшін керекті. Ата бабаларымыз сол үшін ұстанған бұл жолды. Ал әйтпесе өзгеден артық санап, сендер мынандайсыңдар, мен осындаймын деп өзін-өзі мақтауға ешқандай орын жоқ екен дінімізде.